Барлықтарыңа сәлем, достар! Қалайсыздар? Сіздермен бірге мен, Сакош. Менің жанымда екі адам. Сәлем, достар. Сәлем, достар. Мына Короче, достар, бүгін біз YouTube хаус салатын боламыз. Мен енді екі адам маған көмектесетін болады. Короче, енді Сақ қойдық, короче. Осылай мына жер тазалап, былай гравий қойып тастадық. И енді не істейміз, енді не істейміз? Так, енді достар, біз мынандай шеттерін қоршап алдық видео бастамай тұрып, өйткені солай, короче. Мен осындай бір ақ бетонмен бір бәлені былықтырып жатырмын. Ой, жарайсың. Так, біз енді осылай күле береміз, ренжімейміз, ренжімейміз. И ар жақтағы дыбыстарға мән бермейміз. Біздің дауысқа ғана мән береміз, достар. Так, достар, біз мына полды бітірген соң, бірақ видеоны жалғастырамыз. Болды, бітіресің ба, не? Короче, достар, біз не полды бітірдік. Енді біз, достар, стеналарды істейтін боламыз. Короче, мына қызыл түсті. Опа, ала. Опа. Алдық. Осылай, осылай, осылай. Короче, достар, мына қызылдарды бірінші белгілеп алайық. Достар, мен сіздерге бір прикол айтып Айт та, көрейік, көрейік. Ізгілік десе, бұл же қойған. Мал. Достар, бұл өтірік, просто прикол ретінде. Е, көтің қышы. Мен мынандай мына бәле бүйтіп толтырып қойыпты, енді іздеп жатыр сол жерде. Енді Қайдан достар, бүйтіп істеп алдық. Бұл бәле. Бәле ғой. Міне, достар. Нервіміз. Е, видеоға түсіріп тұрсың. Толтырып қойсын пиванеме. Ана, айтшы. Қойшы, болды, жоғалта бермей. Менде юпи бар. Енді Маған берші. сен Ба, ізгілік? Саған ғой, просто такой. Енді осыны көтеріп шығасыңдар. Қалай көтеремін? Мына, мынаған түспеңдер, мына блокқа. Мүмкін, өзімнің алдыма. Достар, біз осылай стена қойып алдық. Енді стенаның, енді бұның төбесі береміз, ой, төбесі Жіберуге потологы. болмайды, достар. Потологын істейміз. Потолок? Әдемі кетті неге? Короче, достар, міне, біз потологын істедік. И одан кейін мынандай баспалдақ істеп қойдық. И ана жерге есік істедік. Достар, маған вирус шығып кетті. Достар, мыналардың приколдарын өзіңіздерге де істетіп көріңіздер. Енді, достар, біз тағы да осыларды көтеріп, екінші этаж жасайтын боламыз. Екінші этаждың енді Так, достар, біз, короче, екінші этаждың қабырғаларын бітірдік. Короче, үшінші этаждың қабырғаларын көтеріп қойдық. Енді мына долбоебтер сөзіне мән бермейміз, мен боқтағанымызға да мән бермейміз. Короче, біз мына потолокты жауып жатырмыз. Енді үшінші этаждың потологын жағынан кейін сіз көресіз. Өтім келмеші. Е, Шелзи, сөйлеші. Шелзи, сөйле, сөйлеші. Мыналар мені вирус қуып жатыр, достар. Короче, сіздер, мынау біздің жасап жатқан жеріміз. Қараңыздар, достар, міне, сіздерге шар тағуды үйретемін. Короче, достар, біз ютуб хаус салып болдық. Міне, короче, қалай Бірақ жасадық? Жаңа бар ғой. Ішім бітірмеді. Мен бір прикол айтайыншы. Жаңа, достар, ізгілік отырған, бірақ бұтын істей қойды. Жалпы, достар, бұның бәрі прикол, прикол, приколды прикол, прикол. Прикол емес ол, рофл емес, really. Жалпы, достар, мен боқтаймын мына үшін тек. Достар, короче, Неге ютуб мен хаусты үшін боқтайсың? аяқтамады, өйткені терезелерін жайып қою керек болды. Короче, сіздермен болған мен, Сакош Кизер. Вот так.